Үшінші тоқсан. Оныншы сынып. Дүние жүзі тарихы пәні. Үшінші сабақ. Сабақтың тақырыбы. Ресми режимнің типтері. Мақсаты. Демократиялық және антидемократиялық режимдердің негізгі принциптерін ашу арқылы түрлі ресми режимдердің типтерін білу. Жетістік критерийлері. Саяси режимдердің әлді және әлсіз тұстарын анықтайды. Тоталитарлы саяси режимнен демократиялық саяси режимге көшудің ерекшеліктерін талдайды. Саяси режим саяси биліктің жүзеге асуының әдістері мен жолдарын қамтамасыз ететін әдістемелік жүйе. Саяси жүйе мемлекеттік билік пен жеке тұлға арасындағы өзара байланысты білдіреді. Саяси режимнің белгілері. Саяси биліктің қалыптасуындағы халықтың қатысу деңгейі және ондай құрылымның өзіндік тәсілі. Адам құқығы мен еркіндігінің және азаматтың мемлекеттік құқық пен ара қатынасы. Келесі белгісі тұлға құқығы мен еркіндігінің кепілі. Саяси биліктің халықтың тікелей қатысуымен жүзеге асу деңгейі. Келесі белгісі бұқаралық ақпарат құралдарының жағдайы. Қоғамдағы жариялық деңгейі және мемлекеттік аппараттағы ашықтық. Саяси режим үш топқа бөлінеді. Тоталитарлық, авторитарлық және демократиялық деп үш топқа бөліп қарастырамыз. Демократия дегеніміз қоғамдық құрылымдағы түрлі деңгейдегі халық билігі. Қоғамдағы либералды құқық пен тұлға бостандығының бұлжымас құндылықтары халықтың саяси процестерге қатысуын жақтайтын ресми саяси режим. Демократия мынадай жағдайларда тиімді болады. Қоғам экономикалық дамудың айтарлықтай жоғары деңгейіне жеткенде, азаматтық қоғамның негізгі шарттары қалыптасқанда, қоғам өзге пікірлермен көзқарастарға төзімділік қатынас қалыптастырып, саяси мәдениеттің белгілі бір деңгейін меңгергенде. Келесі бізде тоталитаризм қоғамның барлық салаларын мемлекет қадағалап отыратын саяси режим. Тоталитаризм белгілері. Монополиялық партия көшбасшы тұлғаға табыну, билікті бөлудің болмауы,
азаматтардың құқықтары мен еркіндіктері сақталмайды. Қоғам мен тұлғаның билікке толық бағынуы. Арнайы жасақ жасаушы функцияларды жүзеге асырады. Тек ресми мемлекеттік идеология бар. Сабағымызды әрі қарай жалғастырамыз. Авторитаризм. Барлық мемлекеттік билікті бір адамның немесе адамдар тобының қолына шоғырландыру арқылы саяси бостандықтарды барынша жоғары немесе аз деңгейде шектеуді білдіретін режим түрінің бірі. Авторитаризм белгілері. Бір адамның немесе кішігірім топтың күші шексіз билік, ал азаматтар мен бағынбайды. Күштілік. Қоғамды толық бағынудан бас тарту қоғамның басқа салаларына, әсіресе экономикаға араласпау. Енді оқушылар, біз сіздермен тапсырма орындаймыз. Бірінші тапсырма – кестемен жұмыс. Ерекшеліктерін жазамыз. Бізде үш шақты кесте берілген. Үш шақты кестеде тоталитарлық режим бірінші бағатына жазамыз ерекшелігін. Екінші бағанына кестенің өтпелі кезеңнің ерекшелігін жазамыз. Және үшінші бағанына демократиялық режимнің ерекшеліктеріне тоқталамыз. Тапсырманы орындап болсақ, сабағымызды әрі қарай жалғастырамыз. Біз сіздермен бүгінгі сабақта аяқталмаған сөйлемдер арқылы кері байланыс жүргіземіз. Оқимын. Мен енді білемін. Келесі сөйлем. Мен сезіндім. Келесі үшінші сөйлем. Мен біліп алдым. Және соңғы сөйлеміміз. Мен үйрендім.